Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев облысымызға сапары аясында Урал ақпараттық технологиялар колледжінде де болып, аймақта цифрлы Қазақстан бағдарламасы бойынша іске асқан нақты жобалармен танысты. Бұл колледж елімізде алғашқылардың бірі болып, білім жүйесіне БИМ технологияларды енгізген оқу ордасы. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Бұл оқу ошағы заман талабына сай жаңғырған колледждер санатында. Колледжде кадрлар даярлау және қайта даярлау есептеу техникасы мен бағдарламалық қамтамасыз ету түрлері бойынша мамандар оқытып шығарады. Механикалық өңдеу, өлшеу, бақылау құралдары және өндірістегі автоматика мамандықтары бойынша да дәріс беріледі. Мамандар даярлауда 3D модельдеу, жобалау әдісі қолданыла бастады. Бұның барлығы цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында нәтиже жүзеге асқан жобалар. Оралдағы жоғарғы аграрлық техникалық колледж оқытушылары арада сандық жүйеге көшкен кәсіптік оқу орны ретінде түрлі жобаларды іске асырып келеді. Сол жобалардың бірін мемлекет басшысына таныстырды. Еуропалық стандартқа ауысады деп жатырқ мысалы деген. Соған енді жайлап-жайлап келіп жатырқ біртіндеп. Енді бүгін президент Қазақстан Республикасының президентіне бүгін бірінші БИМ технология құрылған проекті көрсеттік. Бұл кардиологиялық орталық да центр деп айтып жатырқ. Урал ақпараттық технологиялар колледжі атынан белгілі болып тұрғандай цифрлы бағдарламаларды енгізуде көш бастап тұр. STEM академиясының облысымызда жұмыс істей бастағанына бір жыл толады. Осы аз уақыт ішінде өңірімізде 15 IT орталықтар ашылды. Бір жылда жеткен жетістіктер де көп. Бір ғана мысал, өткен жылы 5000 студент қатысқан білім сайысында оралдық жастар командасы 2 жүлдені олжалады. Бүгінгі таңда осы орталықта 3D модельдеу, робототехника, графикалық дизайн, тағы басқа бағыттағы пәндер оқытылады. Сол пәндердің арқасында ертең осы бүлдіршіндері, студенттер болмаса басқа да адамдар бір өнім дайындап, соны нарыққа шығара алады деген сенімен жасап жатырмыз. Осында қамтамасыз еткен барлық жағдай, ол темір терсек болсын, компьютер болмаса оқу бағдарламасы болсын, бәрінің ең басты мақсаты баланы жаңа білімге емес, білетінін қалай қолдануды үйрету. Сол ең басты мақсат осы. Орден жүйесі студенттердің ой көкжиегін кеңейтіп, өз жобаларын жүзеге асыру үшін таптырмас бағдарлама болып тұр. Күн өткен сайын студенттердің қызығушылығы артып келеді. Колледж студенті Маркел Мещенко солардың бірі. Микросхема Ардуино. Бұл жоба жаңадан енгізілгендіктен әзірге бірде-бір байқауларға қатысып, бағымызды сынап көрген жоқпыз. Маған бұл жоба өте ұнайды. Біріншіден, ойғалған ісімді тез арада жүзеге асыру үшін, екіншіден, уақыт үнемделеді деп ойлаймын. Ал қазіргідей ақпараттар ағыны тасқындаған заманда уақыт алтыннан да қымбат екендігін бәрі біледі. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев аймақтағы цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында сандық жүйеге көшу барысын сұрап білді. Жалпы инфрақұрылым бізде әзір деп айтуға болады. 7 ауданда 90% біздің халқымыз тұратын 7 ауданда бізде жоғары жылдамдықты желі бар, байланыс бар. Келесі 5 ауданды осы 1-2 жылдың ішінде аяғына дейін бітіреміз. Сондықтан барлық облыс бойынша инфрақұрылым дайын болады деп үміттенеміз. Сондықтан бізде облыс бойынша жалпы 140 цифрлық жобалар іске асуда. Олардың ең негізгілерін президентке көрсеттік. Бұл цифрлық жобалық офис. Офис арқылы бізде барлық инвестициялық жобаларды меңгеріп отыруға болады. Яғни нәтижесінде біздің инвестициялық жобалар дер кезінде және бекітілген бюджет шеңберінде іске асыру тиіс. Сондықтан басқа да біздің жобаларымызды көрсеттік. Мәселен, өткен жылы қала мен аудан деңгейіндегі дәрігерлер 100% компьютермен қамтамасыз етілді. Осы ретте біздің облысымыз қанатқақты жобалармен ілгері даму үстінде. Ашық әкімдік өңірде нәтижелі іске асып жатқан жобалардың бірі болса, бір терезе жүйесі бойынша да көрсетілетін мемлекеттік қызмет түрлеріне де ауыз толтырып айтарлықтай ілгерілеушілік байқалады. Жалпы облысымызда 40-тан астам жоба қолға алынып, сәтті іске асуда. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев облысымызда атқарып жатқан келелі жұмыстарға оң бағасын берді. Лоқпан Елеу, Нұрлан Едеріп, Ербол Меңдіғалиев және Айдос Қайсымов, Ақжайық арнасы.